Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Кентаулық соғыс ардагері Григорий Кузьмич 90 жасқа толды. Соғыста батырлығы мен көзге түскен майдангерді құттықтауға қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев пен соғыс және еңбек ардагерлер кеңесінің төрағасы Исақан Жұмабаевтар ардагердің шаңырағына арнайы барып, сый-сияпаттарын табыс етті. Толығырақ Жанна Әлімбаева тарқатады. 90-ға табан тіреген батыр майдангерді құттықтап қала басы бастаған зиялы қауым өкілдері көңілін бір серпілтті. Жылдан жылға сан азайып бара жатқан ардагерлеріміздің бірі 90-нан асса, енді бірі 90-ға толып жатыр. Елі мен жеріне жеңіс әкелген батырлардың ерлігі орасан, оларға қандай құрмет жасалса да артық етпейді. Это продуктовый набор, да? Что вы подарили ему? Да, газет получили, не получили, не знаю, но мы получили газет. Вот она. Армандары осы қаланың арман қарай жақсы болуына, осы қаладағы халқының тәртіпті болуына соларға тілектілеп, әр уақытта бізді қуантып отырады. Бүгінгі енді бәзір жер көзмештің енді келіп, енді жаңа өздеріңіз куәгер болып отырсыздар. Мына өзі қуанып, өзі де оның жұбайы да бізді құшақтап сүйіп, өте кеуілдерін көтеріңкі жағдайда отыр. Енді бұл туралы кісі туралы айтсам, бұл кісі соғыс уақытысында 43 жыл соғысқа аттанып, бұл кісі тек Берлинге дейін жете алмай, сол не жарақат болып, Алтай госпитальда жатып, Алтай емделіп шыққаннан кейін де 47 жылға дейін сол комендатурада да қызмет жасап, сол атқарып осы Кентауға келіп, Кентауда да еңбегін арман қарай жалғастырған кісі. Соғыстың аты соғыс, қай ардагер болмасын өткендерін мұңмен еске алады. Көкіректерін оққа тосқан батырлардың ерліктері ешқашан ұмытылмайды және ұмытылмақ емес. Жанна Әлімбаева, Давран Абиев, Тұран Түркістан.